Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Бүгін сіздердің назарларыңызға 12-ші аптаның дәрісін ұсынамын. Дәрістің тақырыбы инвестициялық жобаның ақша ағымдарын болжау деп аталады. Дәріс жалпы 1 сағатқа арналған. Біз бүгін дәріс сабағында мынадай 3 сұрақты қарастырамыз. Бірінші, инвестициялық жобаларды жүзеге асырудағы инвестицияның рөлі. Екінші, инвестициялық жобаларға сәйкес сырттан келетін ақша ағымдарының экономикадағы рөлі. Үшінші, инвестициялық іс-әрекет мемлекеттік реттеудің негізгі бағыты ретінде деген тақырып. Жалпы халықаралық тәжірибеде кәсіпорынның даму жоспары арнайы рәсімделген бизнес жоспар түрінде көрсетіледі. Ол мәні бойынша кәсіпорынның даму жобасының құрылымдық айқындалуы болып табылады. Егер де жоба инвестиция тартумен тікелей байланысты болса, онда ол инвестициялық жоба болып табылады. Әдетте кәсіпорынның кез келген жаңа жобасы жаңа инвестицияларды немесе ақша ағындарын тартумен байланысты. Жалпылама ұғымда жоба дегеніміз айқын мақсатты көздейтін, арнайы рәсімделген кәсіпорын қызметін өзгертуге бағытталған ұсыныс. Жалпы жобаның тактикалық және стратегиялық деген екі түрі болады. Тактикалық жоба дегеніміз өндірілетін өнім көлемінің өзгеруімен, өнім сапасының жақсаруымен, құрал жабдықтың жаңаруымен байланысты іс-әрекеттер қамтитын жоба болып табылады. Ал стратегиялық жоба меншік формасын өзгертуді, яғни жалға берілген кәсіпорын, акционерлік қоғам, жеке кәсіпорын, біріккен кәсіпорын құру, немесе өндіріс мазмұнын, яғни жаңа өнім шығару, толық автоматтандырылған өндіріске өту сияқты түбегейлі өзгертуді қарастыратын жобалар болып табылады. Кәсіпорынның инвестициялық қызметін белгілі бір жобаға қатысты реттеу рәсімдері жобалық цикл түрінде қалыптастырылады. Оның төмендегідей кезеңдері бар. Бірінші, жобаны құрастыру немесе ақша ағымдарын талдау. Екінші, инвестициялық нарықтың жалпы сипаттамасы және оның құраушылары. Инвестициялық қызметтің мазмұнына және оның қамтамасыз етуіне сәйкес инвестициялық нарықтың төмендегідей түрлері бар. Бірінші, инвестициялық қор нарығы. Екінші, инвестициялық қызмет ету нарығы. Үшінші, бағалы қағаздар нарығы. Төртінші, жылжымайтын мүлік және негізгі қор нарығы. Бесінші, инвестициялаудың басқа объектілерінің нарығы. Енді осы нарықтың түрлеріне жеке дара тоқталып өтейік. Жалпы инвестициялық қор нарығы. Бұл нарық түрі құрамы мен құрылымымен анықталады. Оған жер, банк, сақтандыру және қаржы компаниялары, институционалдық инвесторлар, технологиялық, конструкторлық, патенттер және басқа да активтер нарығы жатады. Инвестициялық қызмет ету нарығына құрылыс, монтаждау жұмыстарын жүргізу және құрылысты ұйымдастыру бойынша қызмет көрсету нарығы, жобалау жұмыстары менен жобалау өнім нарығы, инженерлік геология және экономикалық іздестірулер бойынша қызмет көрсету нарығы, құрылыс материалдар, қондырғылар, бұйымдар және жартылай өңделген өнімдер нарығы және тағы басқалар жатады. Ал бағалы қағаздар нарығы акционерлік кәсіпорындар мен мекемелер акцияларын сату және сатып алу мен тікелей байланысты. Акцияларды шығарып сату арқылы кәсіпорындар мен мекемелер халықтың және кәсіпорындардың уақытша пайдаланбайтын қаражаттарын өндірісті дамыту және жетілдіру бойынша инвестициялық жобаларын іске асыру үшін тартады. Төртінші, жылжымайтын мүлік және негізгі қор нарығы. Бұл инвестициялық қызмет ету нарығымен тікелей байланысты. Бірінші кезекте ол капитал құрайтын инвестицияларға қаражаттарды салу бойынша инвестициялық қызметтің соңғы өнімінің нарығы болып келеді. Инвестициялар көзі ретінде жылжымайтын мүлік, бұрыннан алынған технологиялық және басқа да жабдық болуы мүмкін. Инвестициялаудың басқа объектілерінің нарығы бұл белгілі бір заттардың жинағына
көне құнды заттар, көркем сурет, скульптура, графика туындылары, асыл тастар мен құнды металдарға және басқа материалдар сипатындағы құндылықтарға ақша салымымен байланысты көптеген операцияларды кіргізетін нарық түрлері. Жалпы тікелей шетел инвестицияларының ерекшелігі басқа халықаралық кәсіпкерлік нысандарымен салыстырғанда тура және жанама қасиеттерге ие болып келеді. Тікелей шетел инвестицияларынан алынатын тура қасиеттеріне мыналар жатады. Бірінші, әлемдік шаруашылықта халықаралық интеграцияны жетілдіруде, басқарудың жаңа әдістерін ұсыну және жоғары дамыған технология түрлерімен жабдықтау. Екінші, қолайлы инвестициялық ахуал нәтижесінде жоғары пайда табуда инвестицияны реинвестициялау. Үшінші, өнімнің бәсекелестік мүмкіншілігін қалыптастыруда шетел инвесторларының барлық инвестициялық қаражаттарды тиімді қолдануы, яғни ең соңында пайда табуды жоғарылату. Төртінші, өндірістік технологияның жоғары ықпал жасауына байланысты барлық өнімді шығару кезеңдерінің инвестициялық жобаны іске асыруда бірігуі. Ал тікелей шетел инвестицияларынан алынатын жанама қасиеттер мыналар болып табылады. Бұл экономикасы төмен аймақтарда және экологиялық жағдайы төмен аудандар үшін қосымша алынатын инвестициялық ахуал күрделі инвестициялық жобаларды шешу үшін қолданылады. Сондай-ақ шетел валютасын алу батыс нарығына кіруге жол ашады. Сонымен қатар, жергілікті және отандық мамандарды жоғары деңгейде дайындауға мүмкіндік туғызады. Үшінші, кәсіпорындарда қондырғылар мен технологияның жаңартылуы инвестиция арқылы жүзеге асырылады. Ең соңғы нәтижесінде еңбекақыға әсер ететін өнімділікті жоғарылатады. Өнімнің бәсекелік қабілеттілігі жоғарылайды. Төртінші, экономиканың кейбір салаларында жаңарту жолдары терең түрде қарастырылады. Бесінші, еңбек ұжымдары және өндірістік циклдарды басқарудың алдыңғы қатарлы әдістерін ұсынуға мүмкіндік туындайды. Экономикадағы шетел инвестициясын тартудың басты мақсаты нарықтық жүйеде қалыптасқан ұзақ мерзімді стратегиялық міндеттерді шешу. Шетел инвесторлары үшін басты кедергі болатын құрал заң және нормативті актілердің пысықтала отырып жетілмеуі. Себебі мемлекеттердің көпшілігінде уақыт өткен сайын заң актілері өзгеріп отырады. Шетел инвесторлары төмендегідей бөлінеді. Жаңа мүмкіндіктерді іздестіретін алдыңғы қатарлы кәсіпкерлер және пассивті түрдегі кәсіпкерлер. Жаңа мүмкіндіктерді іздестіретін алдыңғы қатарлы кәсіпкерлер бұл аймақтардағы барлық инвестициялық жобалар туралы ақпараттарды толық білуге міндетті. Олар нақты ұсыныстарды білдіреді. Пассив түрдегі кәсіпкерлер тек қолайлы жобалар бойынша тиімді жолдарды іздестіретін тұлғалар. Бұлар инвестицияның күрделі деңгейін ұсынуы мүмкін. Шетел инвестицияларын тартуда республикамызда бірқатар мәселелер туындауда. Оның біріншісі, тікелей шетел инвестициясының құрылымын қазіргі таңда шикізаттық бағыт және кәсіпкерлердің тек жоғары табысты жобалары қызықтырады. Екінші, аймақтық талдауда аймақтардың инвестициялық рейтингісі жергілікті билік пәрменімен әлсіз анықталады. Бұл ынталандыру тетігі әлі күнге дейін орталықта деген сөз. Аймақтар экономикалық шешім қабылдауда тәуелсіз емес. Үшінші, шетелдік инвестициялардың шикізаттық бағыты республика экономикасының құрылымындағы диспропорцияны онсызда ұлғайтуда, елдің қауіпсіздігін бұзуда, пайданың көп бөлігі шетелде қалуда. Тікелей шетел инвестициясы бұл жағдайда елдің сыртқы борышының еселенуіне керағар ықпал етеді және экономикалық өсуге түрткі
болмайды. Нарықтық экономикада мемлекеттің инвестициялық ахуалы экономикалық өсудің көрсеткішін нақты деңгейде сипаттайды. Инвестициялық ахуал дегеніміз нақты сол мемлекетке қатысты инвесторларды жұмылдыратын және ығыстыратын саяси, әлеуметтік, экономикалық, қаржылық, ұйымдық, құқықтық, географиялық факторлардың жиынтығы. Инвестициялық саясат инвестициялық ахуалды қалыптастыратын маңызды фактор. Инфляцияның және пайыз ставкасының төмендеуі өндіріс және инвестицияның өсуіне толық ықпал етпейтіндігін мемлекет түсінеді. Бұл төменде көрсетілген екі факторға байланысты. Бірінші, инвестиция алушы кәсіпорынның дайын еместігі, басқару сапасының төменгі дәрежеде болуы. Екінші, инвесторлардың кәсіпорындағы экономикалық ортаға талдау жасай отырып бір шешімге келуі. Бұл кәсіпорындағы қаржылық жағдайдың төмен болуы, тәуекелдің жоғарылығы, жауапкершілік құқықтың болмауы. Қазақстанның инвестициялық саясатын өзгерту үшін үкімет мынадай шаралар қолданады. Бірінші, активтерді нарықтық бағалауға жағдай жасау. Екінші, амортизациялық саясат әдістерін таңдау барысында амортизациялық саясатқа өзгерістер енгізу. Үшінші, инвестициялық жобаларды мемлекеттік коммерциялық тұрғыда біріккен түрде қаржыландыру мәселесін практикада қолдану. Төртінші, бюджет қаражаттарын қолдануда мемлекеттік бақылауды күшейту. Бесінші, шетелдік инвестицияны тартуда нормативтік базаны жетілдіру. Алтыншы, кәсіпорындарға орталықтандырылған инвестиция бойынша мемлекеттік қолдау жасау. Инвестициялық іс-әрекетті мемлекеттік реттеудің негізгі бағыттары мыналар. Инвестициялық іс-әрекетті құқықтық жолмен реттеу, экономикадағы инвестициялық ахуалдың тиімділігі мен тартымдылығын анықтайтын инвестициялық институттарды қалыптастыру, мемлекеттік инвестициялық стратегияны дайындау және оны жүзеге асыру үшін мемлекеттік барлық реттеу жүйесін сәйкестендіру. Инвестициялық тәуекел экономикалық іс-әрекет жағдайларының кездейсоқ өзгерістерімен және қолайсыз жағдайлармен байланысты алынатын пайда, мүлік, ақшалай қаражаттардың, болжанбаған шығындардың пайда болу қаупі. Инвестициялық тәуекелдердің құрастырушылары ретінде тәуекелдің келесідей түрлерін бөліп көрсетуге болады. Бірінші, экономикалық, қаржылық, саяси, әлеуметтік, қылмыстық, заң шығарушылық және экологиялық тәуекел. Осымен дәрісіміз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.